Шмай Петр. Я сақтаға шығып, осында әрекеттерге баратын әншілер жаңа тәртіпке бағынады бұдан былай. Көптен бері талқыға түсіп жатқан фонограмма мен ән айтуға қатысты заң жобасы қабылданды. Енді кішкене бір айтып жіберген келетін сәт, әрине той томалақтың барлығында жанды дауыста, табиғи дауыста, лайв форматты ән сала беру мүмкіндігі жоқ. Дегенмен бірақ енді фонограммамен айтқанның жөн осы екен деп, ештеңені білмей, сөзін білмей, өзінің айтатын кезегін білмей тұруды әрине абыройсыздық. Бұдан былай еліміздегі әншілер фонограмманы пайдаланатын алдын ала көрмеге ескертетін болады. Яғни бұл тыңдарманға фонограммамен өтетін концертке билет сатып алуға, яке одан бас тартуға мүмкіндік береді. Аталған жүйе билет құнына да әсер ететін болады. Жаңашыл өзгеріс жайлы сұхбат беру үшін арнайы мейманымызға келіп отыр. Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігі, мәдениет және өнер істері департаменті директорының орынбасары Ғани Мұрат мырза бүгін бізде қонақта. Ой, Ғаниға сұрақ көп. Ой, өте көп. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қайырлы таң. Ең соңында ұрысып кетіп қалмайық. Осылай күліп қарсы алсақ, көңіліңіз қалай? Жақсы ма? Керемет. Таң керемет. Неге керемет? Жақсы, әзілі әрине. Керемет деген. Әрине. Шын мәнінде бұл енді Ақтұрайым қызы айтты ғой. Көрермендерден жалпы халықтан келген хаттарды саралай келе осы заң жобасына шешім қабылдадық деп жасауға. Дегенмен мен кеше желіде біраз әншілердің әсіресе қарсы пікірлерін оқыдым. Әрине бұл жерде енді орыс тілді аудитория енді мойындау керек қой енді. Шамалы басқаша батыстық стилистиканы жақсы көретіндер бәрібір сол мақпал жаңағы Дильназ Ахмадиева немесе жаңағы басқа бір әншілер бар ғой, әдемі қыздардың топтары, солары қалай енді осындай киімдерін кие алмай қалады ма деп өкініп жатыр. Біреулері фонограммасыз қалай күн көреміз деп өкініп жатыр. Қалай болады? Басында айтып өтейін, бұл жалпы нормалар тобы әлі қабылданған жоқ. Бірінші оқылымда мәжілісте, яғни пленарлық отырыста қабылданды. Енді мәжілістен кейін бұл заң жобасы мәдениет туралы сенатқа өтеді. Әлі екінші біздің алда үлкен бір жұмыс күтіп отыр. Осы заң жобаларының нормаларын талқылау бойынша сенаттың депутаттарымен бірге. Сондықтан да жалпы бұның алдында атқарылған жұмыс бір екі жылға созды десем артық айтпаймын, өйткені ұзақ саралаудан өтті. Дұрыс айтасыз. Себебі бұл нормалар, жаңағы фонограмма нормасы болсын, немесе мынау әртістердің мінез құлқы нормалары болсын, жалпы әртістермен өзімен, танымал әртістермен де, бастап жатқан әртістермен, олардың продюсерлерімен, режиссерлермен және де тиісті мынау тұлғалармен ұлттық экономика, ұлттық палата орталығымен, Атамекенмен бірге пысықталды. Барлығын бастарын қосып бірнеше жиналыстар өткіздік. Әншілер де келді. Әншілер де міндетті түрде, өйткені бұл тікелей әншілерге бағытталған норма болғандықтан біз оларды жұмылдырдық. Кеңес болады. Кеңес болды. Жұмыс тобы құрылды. Сондықтан да бұл ортақ мәселе, сондықтан да ортақ шешімін табуға тырыстық. Ешкімді жағы. Техникалық сұрақтарым бар. Фонограмманы театрда қолдануға міндетті. Себебі театрда ән айту кезінде өзіміз көріп жүрміз, фонограммамен айтып жатады әншілердің барлығы, ән айтатын тұстарын. Ол бір, акустикасы нашар залдар көп біздің елімізде. Барлығы жанды дауыста таза дыбысты жеткізуге мүмкіндігі жоқ. Техникалық тұрғыдан барлық залдардың мүмкіндіктері жоқ. Дыбыс режиссерлерінің өзі жанды дауыста кейде әншілерді ұстап отыра алмай қалады. Талай концерт жүргізіп жүрміз. Осының барлығын саймандап болғаннан кейін барып ереже енгізу керек сияқты. Сіз қалай ойлайсыз? Әлде бәрі жақсы ма? Оған арнайы қаржы бөлінеді ма? Айта кететін бір жайт бар. Біз бұл мәселелер талқылаған кезде жалпы жергілікті органдар бар ғой, мәдениет саласындағы мәдениет басқармаларының басшыларымен және де сөрдегі тиісті мекемелердің, театрлардың басшыларымен, филармонияның басшыларымен ақылдастық. Олардың ары қарай өздерінің жағы домкультура болсын, немесе жағы өздерінің бағын сүйімдары бар. Барлығы бір ауыздан жалпы айтты. Қазіргі таңда, жалпы жергілікті жерлерде техникалық деңгей біршама өсті бұрынғы жағдайға қарағанда. Сондықтан да біраз алға жылжу бар. Сондықтан да музыкалық аппараттар жаңарды. Жаңарды міндетті түрде. Барлығы деңгей келіп тұр. Сосын әртістермен сөйлескен кезде көп әртістер айтты. Біз жанды дауыспен айтуға дайынбыз.
Кім нақты айтпайтыңыз? Әртістер көп келді. Жұмыс тобында кім болды? Қазір бізде жұмыс тобында, мәжілістегі жұмыс тобында нақты айтса. Оның алдында жұмыстар топ көп болды. Осы нормал талқылау бойынша, ал нақты айтатын болсам, Жеңіс Сейдуллаұлы, Қазақконцерттің директоры. Және де оның жағы тағы да әртістер көп болды. Ішінде Астана балет театрының зам директоры болды Валерий Бекшиұлы. Көп жылдар болды штаттағы, жоқ, штаттағы әншілер емес. Мысалға, event компаниялардың ассоциациясының басшылығы болды, көп әншілер болды бұл жерде. Сондықтан да әншілердің өзі жалпы фонограмма қарсы. Негізі, иә, дұрыс, жалпы бір өзгерісті қаласақ, кішігірім революция бәрібір керек, е? Батылдық бәрібір керек, е? Себебі көпшілік бұны кәдімгі революцияға балап отыр. Әсіресе әншілер, орындаушылар, фонограммаға үйреніп қалғандарды айтамын. Енді бұлар сонда әншілер, яғни концерттің алдында фонограммамен айтамыз деп хабарлау керек, немесе айтпаймыз деп керек. Билетте жазылатыр осы қалай болады осы? Билетте жазылама, афишада жазылама осы турасын? Арнайы ереже дайындалатын болады. Бұл ақпараттандыру қалай жүргізілетін туралы. Фонограмма қолдану бойынша. Арнайы афишаларда, мынау касса жанындағы афишалар болады ғой, тумбалар болсын, арнайы орындар сол жерде жазылып тұру керек міндетті түрде. Оның шрифтісі, немесе қандай жазылу керек барлығы қарастырылатын болады. Келісім шарттағыдай бір жеті деген шрифтпен жазылмайды ғой. Шетінде оң жақ шетінде көрінбейтін болмайды. Міндетті түрде ол көрінетін болу керек, жағына тұтынушыға дейін жету керек ол ақпарат міндетті түрде. Сосын бір формат тобының жетекшісі Қайрат Байкенттің бір әдемі сөзі бар, сол жұмыс тобында талқылау кезінде айтқаны. Ол тек қана жанды дауыспен айтады. Тек қана жанды дауыспен айтатын біз бәріміз білеміз, ол айтқаны бар. Біз бұл норманы жалпы қолдаймыз, бірақ әншілер фонограмманы қолданам деп жазатын болса, өздерін өздері жаңағы репутациясын құртады деді. Яғни қазір әншілер тек қана жанды дауысты айтуға тырысатын болады. Иә, бұл үлкен бір өзгеріске алып келеді. Фонограмма деген сөзді жаздырмауға тырысатын болады афишада. Иә, талпыныс қой. Ал баға саясаты қалай болмақ, егер кейбір әншілер фонограммамен айтса концертте, мысалы? Баға саясаты қалай болады? Билеттің бағасы әртүрлі бола ма? Міндетті түрде әрине ол қазір біртіндеп ене бастаған кезде тұтынушының талғамы өсе бастайды. Мен неге фонограмма тұрған жерде, жанды дауыс тұрған концертке көбірек төлеймін? Неге мен фонограмма ән айтатынға дәл сондай ақша төлеу керекпін деп өзінің талғамы өсе бастайды. Сондықтан да фонограммамен айтылатын концерттер бағасы төмендей бастайды. Жақсы, енді айтыңызшы. Дұрыс қой бәрі, заң орындалады, бірақ заң бұзушылықта жиі қайталанады. Оған, мысалы, әкімшілік жаза нормалары қарастырылады ма? Және жалпы оны бақылап жүретін, әрдайым бақылауда ұстап отыратын бір жұмыс тобы болады ма? Себебі, біз мемлекеттік концерт залдарында қадағалау мүмкін, есеп беру жүйесі ретке келтірілген. Бірақ сіз енді Қызылордада, шелдегі концерт залында қайдан білесіз, жанды дауысты айттым деп, бірақ жарты концертті фонограммамен, жарты концертті, немесе концерттің бір-екі әнін ғана ол лайф айтып қалатын шығар. Осындай жағдайлардың мүмкіндіктері ескерілген ба? Не болады? Қалай болады? Мен жаңа бір сіздің сұрағыңыз жауап келмегенін айтсам болады ма? Мысалға киім бойынша. Жоқ, сіз қазір мынау сұраққа айтыңыз, кейін тағы сөйлесеміз. Әлі сөйлесеміз ол. Фонограмма бойынша жаңағы әрине бақылау қалай болады? Бақылау ол қазіргі таңда бізде заңнама мынау гуманизация дейміз, соған келе жатыр. Оны міндетті түрде барып тексеріп бақылау қажет емес. Егер мысалға көрермен залдағы отырған фонограммада айтып жатқан түсіріп алса, немесе байқап болса, қазір көп қой желіде жүрген видеолар. Бұл жерде жауапкершілік халықта. Иә, халықтың өзінде. Яғни егер ол біліп қойса, танып қойса фонограмма екен, ол барып жаңағы тиісті органдарға барып өзінің жаңағы несін өтінішін айта алады. Айтпайды ғой ешкім? Жоқ, қазір таңда мен концертте көріп кетсем, қойшы құрсын, несібесі ғой деймін, тиіспеймін оған. Егер мысалға өзіңіздің құқығыңыз қорған кезде міндетті түрде айту керек. Иә, соған бізде жету керек. Бұл жерде енді әртістердің де санасына беріп тұрсыз ғой. Енді мынандай сұрақ. Сосын иә, қосарым міндетті түрде бұл екі жағы ең басты рөлді ойнайтын ұйымдастырушы және әртістің өзінің арасындағы жасалатын қалай айтамыз договорда келісім шарттың ішінде міндетті түрде болатын болады. Өйткені жауапкершілік кімге түседі? Немесе әртістің өзіне,
егер ол мас күйінде сахнаға шығатын болса, немесе ұйымдастырушы өзіне. Қазір таңда ондай жайттар өте көп. Сахнаға шығады, мас күйінде ән айтып тұрып құлап түсетіндері де бар сахнадан. Вот, бұл кезде кім жауапкершілік тарту керек? Ұйымдастырушы ма, немесе әртіс пе? Сол жағы шарттың ішіне жазылатын болады. Ал енді көйлектер, енді мынандай жеңі бар көйлекке алмаймыз ба? Көйлекке келетін болсақ, ең басты мәселе. Бізде жалпы нормада әншілердің, әртістердің киіміне ешқандай шарт жасылмаған. Яғни біз киімге тиіспейміз. Біз әннің жағы мағынасына тиіспейміз. Тек қана мінез құлқына. Сахнадан боғау сөз айтпау керек. Сахнада мас күйінде шықпау керек. Бұның барлығы біздің конституцияда жазылған нормалар. Яғни сахнадан шығып ұрандатпау керек жағы конституция қарсы, заңнамаға қарсы лозунгтарда. Вот осы жайттарды ғана біз ескеріп отырмыз. Ал жалпы киімге әннің мәтініне ешқандай енді зайырлы мемлекет әрине. Кешегі болып жатқан, яғни желідегі талқылаулар, яғни жүйесіз деп білесіз бе? Өйткені көп әншілердің тарапынан оқыдым. Бұл үстінен қалай мен сонда түсірген бейнебаяндардың барлығын енді экранға көрсетпейді ма деп ренжіп жатыр Мақпал Асылбекова. Өйткені көйлектері контекстін алынған, министрдің сөзінің контекстін алынып қойған жағы бір мүмкін дұрыс ақпарат емес шығар деп ойлаймын. Демек Кәмшат Жолдыбайға бұрынғы қысқа көйлектермен сахнаға шыға беруге болады. Көйлекке ешқандай ресми мәлімдейсіз. Тікелей эфирді пайдаланып көйлекке тиіспейсіздер. Енді фонограммаға тағы келетін болсақ, біз енді журналист болғандықтан көптеген әншілермен сөйлесеміз, сұхбаттасамыз. Жанды дауыста, табиғи дауыста концерт бергенде көбісі енді шаршап қалады ғой, ән айтқан кезде. Бір 30-40% арасында 20% плюспен фонограммамен айтып жібереді арасында. Енді осы пайыздық көрсеткішпен есептеле ме, әлде қалай? 100% жанды дауыста болу керек пе? Әлде бір сен енді нақты бір смета білгің келіп отыр ғой. Иә, смета. Біз осы норманы талқылаған кезде прям қатты талқыладық. Үлкен резонанс. Жалпы фонограмма деген өзі резонанстан туылған мәселе. Біз оны да жағы әлеуметтік желілерден жағы барлығын мониторинг жасап, қандай пікір бар екен жалпы көрерменде. Қарсы. Екіге бөлінді. Әртістердің өзі екіге бөлінді. Айтайын, қандай мағынада? Біреу жарты әртістер айтты, фонограмманы міндет түрде қалай айтамыз, тоқтату керек. Ал жартысы әртістердің айтты, фонограмманы жағы қалдыру керек, жартылай болсын. Бірақ фонограммаға деген көзқарастары жалпы енді сіздер дәл ортасынан тоқтатып тұрсыздар, дәл ортасынан тоқтатып тұрсыздар, екі ешкімді ренжітпей. Яғни жанды дауыста айту керек, бірақ фонограммаға да рұқсат бар. Дегенмен тұтынушының міндетті түрде. Ғани, сізге рахмет айтамыз. Біз тікелей эфирде отырмыз, режиссерлеріміз бізде де техникалық тоқтатыңдар. Жалпы айтайын бір сегіз. Жалпы фонограмма ол бір бөлек, бұл заңнаманың ішінде 5-6 жаңа норма қарастырылған. Ол электронды библиотека бойынша, ол міндетті түрде мәдениет мекемелерінің жекешелендіруге жатпауы, сосын әлеуметтік маңызды әдебиетті басып шығару бойынша мәселе қарастырылған үлкен-үлкен бір нормалар бар деп айтам. Яғни фонограмма соның бір бөлшегі ретінде қарастырса. Бірақ енді әлеумет үшін дәл қазір бірінші бөлшегі маңызды фонограмма болып тұр ғой. Содан болып тұр. Рахмет сізге. Алғыс білдіреміз. Расымен де осындай толығырақ, толыққанды бізге және әртістерге, әншілерге түсіндіріп бергеніңіз үшін. Қымбатты көрермендер, бізде көрер қызық әлі де көп. Ұлттық арна қосулы болсын.